Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі 4-ші дәрісіміздің тақырыбы Максвелл үлестірілуі. Бүгінгі дәрісте қарастырылатын сұрақтар: молекулалардың өзара соқтығысы, тепе-теңдік күйдегі газ молекулаларының жылдамдық бойынша Максвеллдік үлестірілуін қамтамасыз ететін негізгі себеп. Екінші сұрақ: толық тепе-теңдіктегі Максвелл функциясы және жылдамдықтар бойынша Максвеллдің локальды тепе-теңдік Максвелл үлестірілуі функциясы. Үшінші сұрақ: газдағы молекулалардың сипатталуыш орташа жылдамдықтары. Төртінші сұрақ: берілген жылдамдық интервалындағы молекулалар саны. Жалпы молекулалардың жылдамдықтар бойынша үлестірілуі заттың қасиеттері мен онда байқалатын құбылыстарды түсіндіре алады. Молекулалардың ретсіз қозғалысы мен соқтығысулары, олардың жылдамдықтар бойынша үлестірілуі болатынын және ішінде шапшаң да баяу да қозғалатындары бар екендігін көрсетеді. Молекулалардың қозғалысы хаосты, олардың соқтығысулары кездейсоқ. Сол себептен жылдамдықтарының өзгерісі де кездейсоқ сипатта болатынына қарамастан, молекулалардың жылдамдықтар бойынша үлестірілуі қандай болса, солай емес, белгілі заңдылыққа бағынады. Оны теория мен тәжірибе дәлелдейді. Бұған алғашқы көңіл аударған ағылшын физигі, статикалық физиканың іргесін қалаушылардың қатарына жататын Максвелл Джеймс Клерк. Британ ассоциациясы съезінде 1859 жылы жасаған баяндамасында Максвелл молекулалар арасындағы жылдамдықтарының таралу заңын ұсынады. Кейінірек бұл заң Максвеллдің атымен аталып кетеді. Молекулалардың жылдамдықтар бойынша үлестірілуін анықтау белгілі жылдамдықпен қозғалатын молекула санын табу сияқты болып көрінеді. Бірақ мәселені былай қоюдың физикалық мағынасы болмайды. Анықталған жылдамдық төңірегіндегі интервалға жататын жылдамдыққа ие молекулалар саны немесе молекулалардың бөлігі қанша? Осы мәселені шешуде Максвелл ықтималдықтар теориясын қолданды. Максвеллдің болжауы бойынша координаттар жүйесінің үш бағытына қатысты жылдамдық құраушылары бойында молекулалардың үлестірілуі бір-біріне тәуелсіз. Олай болса, жылдамдықтың x компонентінің мәні vx-қа тең ықтималдылығы басқа екі vy-vz жылдамдық компоненттері мәндеріне байланысты болмайды. Онда молекуланың x өсі бойында vx пен vx плюс dvx аралығында жататын жылдамдық компонентіне ие болатын ықтималдылығын f от vx, dvx деп белгілеуге болады. Мұндағы f от vx жылдамдыққа тәуелді функция статикалық ансамбльдің барлық сипаттарын үлестірілу функциясы арқылы анықтауға болады. Молекулалар жылдамдығы соқтығысу нәтижесінде үздіксіз өзгереді және dr көлемінен біразы шығып, кейбіреулері сырттан dr көлемге түседі. Сол себептен dr көлемдегі жылдамдықтар нүктелерінің үлестірілуі уақыт бойынша өзгеріп отырады. Дегенмен, ndr жылдамдықтың нүктелер саны орасан көп, сондықтан олар статикалық белгілі тығыздыққа ие, кәдімгі газдың молекулаларының сандық n тығыздығы сияқты. Бұл ndr жылдамдықтар нүктелерінің тығыздығы dr көлемінің элементіне пропорционал және оның сырт пішініне тәуелсіз. Жалпы жағдайда ол кеңістік координаттары r және t уақытқа байланысты, сондай ақ жылдамдықтар кеңістігіндегі орнында, сондықтан оны бірінші теңдеу арқылы белгілейміз. Бұл анықтама бойынша t уақыт кезінде r, dr көлем элементінде жылдамдықтары v және v плюс dv аралығында жататын молекулалардың ықтималдық саны f от v r t dr dv-ға тең болады. Айтылған көлем элементінде t уақыт кезінде жылдамдықтары v dv интервалында жататын тура осындай сан молекулалар бар деген емес. Ол dt уақыт аралығындағы газдағы барлық ауытқулар, яғни флуктуациялар, жойылғандағы молекулалардың орташа санын белгілейді. Яғни 4-те 1-ші суретте экранда бізде осы көрсетілген. Осылайша анықталған f от v r t функциясы газ молекулаларының жылдамдықтар бойынша үлестірілуін сипаттайды және оны қысқаша үлестірілу функциясы деп атайды.
Молекулалардың дейр көлемдегі толық санын табу үшін FDR-ДВ-ны барлық жылдамдықтар кеңістігі бойынша интегралдау керек. Анықтама бойынша бұл сан NDR-ға тең, яғни NDR тең DR интеграл FR-ДВ бойынша, және ол DR интеграл FR-РВТ-ДВ бойынша, яғни екінші теңдеумен анықталады. Олай болса, жылдамдықтары V және V плюс DV интервалында жататын бірлік көлемдегі молекулалардың орташа саны мынаға тең болады. Яғни минус шексіздікте плюс шексіздік аралығындағы F от RVT-ның DV бойынша интегралына тең болады. Үшінші теңдеу. Үлестірілу функциясы F от RVT теріс таңбалы болуы мүмкін емес, және ол нөлге ұмтылады. Егер V жылдамдық шексіздікке ұмтылса, онда F от V нөлге тең. Егер V шексіздікке ұмтылса, яғни F от V нөлге тең болады. Бұл функция ақырлы және бар уақыт мәндері үшін үздіксіз. Үлестірілу функциясы F от RVT 6 өлшемді кеңістіктегі молекулалардың сандық тығыздығын анықтайды. Өйткені ондағы V-ның өзі Vx, Vy, Vz-ке тәуелді, ал R, X, Y, Z координаттарға тәуелді. Нүктелер, бөлшектер координаттарын белгілейді. F от V арқылы алынған нәтижелер газдың ықтималдық немесе орташаланған күйін сипаттайды. Тұрақты температурада тепе-теңдік күйдегі газ молекулаларының жылдамдықтарының бір ғана орнықты үлестірілуі байқалады. Оны Максвеллдік үлестірілу деп атайды. Фи от V молекуланың жылдамдығына тәуелді функциясы болсын. Осы фи от V функциясы скалярлық, векторлық немесе тензорлық болуы мүмкін. Осы функцияның орташа мәні F от V үлестірілу функциясы арқылы былай анықтаймыз. Яғни Фи от V 1 бөлінген N 0-ден шексіздікке дейін F от V Фи от V DV бойынша интегралына тең болады. Молекулалардың орташа жылдамдығы, яғни арифметикалық орташа жылдамдығы келесі теңдеумен анықталады. Тепе-теңдік тыныштық күйдегі газда жылдамдықтардың ешқандай басым бағыттары болмайды. Сондықтан NPVX, NPVY, PVZ ықтималдықтары барлық бағыттарда бірдей болады. Онда F от VX, VY, VZ үлестірілу функциясының DVX, DVY, DVZ-ке тәуелділігі тек V квадрат тең Vx квадрат плюс Vy квадрат плюс Vz квадрат жылдамдықтарының абсолюттік шамасы арқылы анықталуы мүмкін. Осы айтылған шарттар төмендегі қатысты жазуға мүмкіндік тудырады. Яғни N PVX, PVY, PVZ, F от VX, VY, VZ-ке, және ол Фи Vx квадрат плюс Vy квадрат плюс Vz квадратқа тең болады. Бұл 5-ші функционалдық теңдеудің шешімінің түрі келесі 6-ші теңдеу түрінде жазылады. Онда 5-ті ескеріліп, үлестірілу функциясын анықтайтын өрнекті келесі 7-ші теңдеу түрінде жазуға болады. Мұндағы X және гамма еркінші алынған тұрақтылар. Осы 7-ші өрнектегі үлестірілу функцияны 3 соқтығысу инварианттары, яғни M0 молекулалық массасы, M0V молекулалық импульсы, MV квадрат бөлінген 2-ні кинетикалық энергиясы арқылы анықтауға болады, және ол 8-ші теңдеумен анықталады. Мұндағы альфа және бетта тұрақтылар, олар газдың сандық тығыздығы, яғни N тең интеграл F от DV, орташа жылдамдығы NV тең интеграл V F DV және температурасының, яғни 2 дене шкатының mv квадрат бөлінген 2-ке тең екендігі анықтамаларын қолданып анықтауға болады. Осы 6-7-8 өрнектері теория жүзінде алғаш ұсынған Максвелл. Сондықтан бұл үлестірілу функциясы соның есімімен аталып кеткен. Яғни осы үлестірілу функциясымен анықталатын газдың күйін Максвеллдік күй деп атайды. Ал 8-ші теңдеудегі альфа тұрақты Максвеллдің дәлелдеуі бойынша 1 бөлінген K-ға тең болады. Мұндағы K Больцман тұрақтысы, ал T температура. Олай болса, 8-ші теңдеудегі үлестірілу функциясының анық түрін Максвелл келесі
тоғызыншы теңдеу түрінде ұсынады. Ал осы тоғызыншы теңдеу молекулалар жылдамдықтарының үлестірілуі үшін анықталған Максвелл функциясының әдеттегі түрі болып есептеледі. Ал жылдамдықтары V-дан V плюс V аралығында жататын молекулалар санын есептеп шығаруға мүмкіндік шығады. Ол үшін сфералық қабаттың көлемін соның ішіндегі молекулалар тығыздығына көбейтеміз. Яғни 10-ші теңдеу бойынша. Бұл теңдеу бойынша V, V плюс DV сфералық қабаттағы молекулалар санын есептеу үшін F от V-ны 9-ші өрнек бойынша алмастырып, келесі 11-ші теңдеуді жазуға болады. Осы 11-ші теңдеу жылдамдықтар бойынша молекулалардың үлестірілу заңы, немесе Максвелл заңы деп аталады. Бұл формула газдың бірлік көлеміндегі абсолют жылдамдықтары V, V плюс DV аралығында жататын молекулалар санын анықтайды. Максвеллдік үлестіріл күйдегі газ үшін молекулалық жылдамдықтардың кез келген фи от P функциясының орташа мәнін, яғни 4-ші теңдеу бойынша былай анықтауға болады. Және ол 12-ші теңдеумен беріледі. Осы 12-ші өрнектегі үлестірілу функциясының орнына 11-дегі анықтайтын шаманы қойып, яғни фи V-ға теңдеп, және оны 0 мен шексіздік аралығында мүмкін болатын жылдамдықтар бойынша интегралдап, орташа арифметикалық жылдамдықтың мәнін табуға болады. Яғни келесі формула бізде осы орташа арифметикалық жылдамдықтың мәнін анықтауға мүмкіндік береді. Ал бұл жердегі альфа M0-дің екі қатыға қатынасына теңдеп алса, ал V X-қа теңдеп белгілесек, онда келесі теңдеу түріне келтіруге болады. Мұнда интегралдың мәнін есептеу ережелерін қолданып табатын болсақ, орташа арифметикалық жылдамдық түбірасында 8 бөлінген пи M0-ге тең болады. Ал молекулалардың орташа арифметикалық жылдамдығын есептеуге ұқсас есептеулер жүргізіп, жылдамдықтың квадратының орташа мәнін анықтаймыз. Яғни түбірасында V орташа квадрат тең 3 бөлінген M0. Ал молекулалардың ең ықтимал жылдамдығы түбірасында 2 бөлінген M0-ға тең болады. Максвелл заңы статистикалық заң, осыған орай микрокүйлерінің үлкен санымен жүзеге асырылатын молекулалардың үлестірілуі ең ықтимал үлестірілуі болады және газдың тепе-теңдік күйіне тура сәйкес келеді. Ыдыстың қабырғасына соққан молекуланың санын Максвеллдің үлестірілу функциясын қолданып есептеуге болады. Молекулалардың жалпы соққан Z саны былайша анықталады. Яғни, қорыта келетін болсақ, Z 4-тен 1N көбейтілген V орташаға тең болады. Теңдеу бірлік ауданмен 1 секундта молекулалардың Z соқтығысу санын анықтайды. Енді бүгінгі дәрісіміздің бекіту сұрақтарына келетін болса, бірінші сұрақ молекулалардың жылдамдықтар бойынша үлестірілуі нені түсіндіреді? Екінші сұрақ Максвелл Джеймс Кларк қандай заң ұсынды? Үшінші сұрақ үлестірілу функциясы дегеніміз не? Төртінші сұрақ Максвелл ұсынған үлестірілу функциясының түрін жазыңыз. Бесінші сұрақ молекулалардың жалпы соқтыққан саны қалай анықталады? Назарларыңызға